Әдеттегіден өзгеше жігіттерді жалпақ жұртқа таныстырамын деген Алуа Қонарова апта сайын дайындықтан үзіндіні ғаламторға салып отыратын болған. Бұл жолы жігіттер немен таңғалдырды екен? Мы показываем Рензо Лайфтың бұл бөлімі олардың тағы да топтың тыныс тіршілігімен таныстырады. Біз олардың бірге уақыт өткізгендерін, бір-бірлеріне сіңісіп үйренгендерін қалаймыз. Ұжыммен шыққандары араларын жақындастырса, өзара достастырса деп ойлаймын. Жан-жақтан келген әр түрлі төрт жігіт. Сондағы ерекше сәттерді көрермен көрсе деп ойлаймыз. Бүгіннің өзінде біраз жұрттың ықыласына бөленген топтың болашағы жарқын деп айтуға толық негіз бар. Алғашқы күнделіктен соң бірден танымал болып, біраз жұрттың есінде қалған көрінеді. Когда вышла наша первая Есімізде қалған пікірдің бірі: біздің бірінші видео күнделігіміз шыққан кезде мынадай пікірді көріп қалдым. «Сіздер дебюті болмай жатып танымал болған Қазақстандағы алғашқы топсыздар», – деп жазыпты. Ал келесі күнделікті бірінші болып тек біздің арнадан тамашалай аласыздар.